4000-ға жуық этникалық қазақ қанда статусына ие болды. Бірінші сәуірдегі мәліметке сүйенсек, атамекенге 3966 адам оралған. Ал 1991 жылдан бері атажұртқа 1 074 000 адам қоныс аударған. Олардың жартысынан көбі, яғни 75.6% Өзбекстан мемлекетінен келіпті. Сонымен қатар 12% Қытайдан, 5.8% Түркменстаннан және 3% Моңғолия мен өзге де елдерден оралған. Атажұртқа табан тіреген қандастарымыздың көбісі республиканың оңтүстігіне қоныстанған. Мәселен, жартысына жуығы Алматы облысына тұрақтапты, ал ең аз көрсеткіш Нұр-Сұлтан қаласына тиесілі. Мұнда азаматтардың 5.4% келген.